сыйлағанның шығармасы бір келіп, ол өзі еңбек қорлығына сынды қызық. Ол еңбек қорлықты ол қадырға жоқтан еген болса. Ең қымбат нәрсе, ең уақыт. Сол уақытты өтіп кейін қорлығына. Мынау, қарасаңыз, соғалар ма олдағы? Сол соға жер жеткен соң жатырмайын ба? Ал жер жетпеген соң соған қырдың басына қойсаң күн тиеп, жел тиеп, қар тиеп, сол тоқтасып, сол жетпеген. Ол қайтадан келіп, қайтадан келіп, соға қайтадан жатырмайын. Мен айтар едім, есекен бұл біздің қазақ әдебиетінің тың тыңайған жерін жыртып жүрген соқа қашан көрсең де жалтырап тұрады, тыным жоқ. Саз беріп деген ол осы күнге дейін маған тылсым келеді.